Сәлем, достар! Біз бүгін сіздермен түстер жайлы сөйлесетін боламыз. Сүйікті түсіңіз қандай? Қызыл түс белсенділік пен өмірлік күш-қуаттың түсі. Бұл түсті батыл, табанды, ерік-жігерлі адамдар ұнатады. Олар дегеніне жеткісі келсе, алдынан кездескен қандай кедергіден де қорықпайды. Қызба, әсершіл, өздерін ұстап тұра алмайтындай қызуқанды келеді. Қызғылт жалынның түсі. Олар өте жарқын, айрықша адамдар. Көптің ішінен ерекшеленіп тұрады. Жұрттың назарын тез өздеріне аударып ала қояды. Жасыл халықтық сенім бойынша тыныштылық пен тұрақтылықтың белгісі. Ұнататын жұмысына олар беріле кірісіп, барлық күш-жігерлерін жұмсайды. Олардың достары көп емес, дегенмен айналасындағылар оларға құрметпен қарайды. Теңіз суындай көкшіл түс. Табиғи болмысы айрықша адамдар таңдайды. Олардың бойында қиялшылдық, өмірге бейімділік, ұстамдылық, қызбалық, кеңпейілділік пен өзімшілдік қасиеттер үйлесім тапқан. Олар тартымды, егер қаласа, кез келген адамның сүйіспеншілігіне бөлене алады. Осы қасиеттеріне орай олар кез келген жерде танылып, өз тобында немесе сыныбында жетекшілікке дейін көтеріле алады. Көк түсті ұнататын адамдар арасында жақсы қарым-қатынасты ең жоғары бағалайтын кісілер. Ондай кісілер достықты бағалап, махаббатты жоғары қояды. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, комментарий қалдырыңыз. Назарыңызға көп рахмет.